деді қазақ еді. Алтай мен Атыраудың арасында Жетісу, жет өзенінің сағасында бірігіп ұлы, орта, кіші жүз боп хандық құрды қазақ өз даласында. Қазақ деп ұран тастағанда рухы көтеріліп, намысы оянған барлық қазақ тайпалары түгел жиналып, қазақ хандығының іргесін қалағанын баршамыз білеміз. Әлбетте, одан кейін тағдыр сан түрлі сынаққа салды бізді. Үш ғасыр тарихымызбен ар ожданымыз табанға тапталды. Түрлі нәубетті бастан өткердік. Бірақ мың өліп, мың тірілген қазақ атыры азаттығын алды. Ал қазақ хандығының 550 жылдығын атап өту, сол азаттық сыйлаған бабаларға деген құрметіміз деп қабыл алыңыздар. Қалада думан, қалада думан жыры бүгін. Ғасырлар бойы аңсайда күткен болдым. Жасай бер жаса асқарын асып, асқарын асып әрқашан кеудеме әкеп қондырған бақыт жыраны. Қайырлы күн қымбатты қонақтар, ата-аналар, тәрбиешілер және тәрбиеленушілер. Еуразияның қақ ортасында орналасып, талай халықтың көнедегі және қазіргі кездегі тарихына куә болған тарихы солармен тамтылас қазақ даласы, қазақ жері, қазақ ұлты қандай қиыншылықтарды бастан өткізбеді. Қазақтың бүкіл тарихы, бірігу тарихы, тұтастану тарихы. Қазақ тек бірігу, бірлесу жолында келе жатқан халық деп елбасымыз айтып өткендей, бұл ғасырда өмір сүріп жатқан барша ұрпақ ғылым саласында өзіндік жол салар дара ұрпақ болуы тиіс. Олай болса, болашаққа нық қадам жасау бүгіннен басталады. Елбасы 2015 жыл ұлттық тарихымыздың ұлықталатын жылы екенін еске салды. Олай болса, қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойына арналған тарих ғасырлар куәсі атты іс шарамызға қош келдіңіздер. Қазақ елі сонау Алтайдан Атырауға шейін билік еткен едіген елі. Қазақ елі асқан батырлығымен, ақыл парасаттылығымен Египет еліне билік жүргізген бейбарыстың елі. 2015 жылы Керей мен Жәнібек Шу мен Талас өзендерінің арасындағы аймаққа орналасып, қазақтың туын көкке көтергеніне 550 жыл толды. Қазақ Әлшенбек атаған Жәнібек Әбусағи Жетісу жерінен орнатып келген қазақ хандығының күшеюіне зор үлес қосқан тұлға. Қазақ тарихында оның есімі үнемі Керей ханмен қатар аталады. Әлшенбек билік құрған кезеңі жайлы қарама-қайшы мәлімет көп кездеседі. Мәселен, бір дерек Жәнібек сұлтан 1465-66 жылдары тақ отырған десе, екіншісі, оның 1473-1480 жылдар аралығында билік құрғанын айтады. Халықтың оны әз, дана Жәнібек аталарына қарап бірінші нұсқа дұрыс па деген ой келеді. Яғни 1458 жылы Керейді хан етіп сайлаған шағын ұлыс 7 жылдан соң Жәнібек таққа отырғаннан кейін ғана толыққанды мемлекет болып қалыптасты. Әл Жәнібек хан, Жәнібек Әбусағи, орыс ханның шөбересі. Моғолстан мен Мәуереннахр арасындағы хандықтың территориясын үлкейтіп, тәуелсіз мемлекет құруға күш жұмсаған саяси қайраткер, парасатты хан. Мұхаммед Хайдар Дулатидің тарихи рашиди еңбегінде қазақ сұлтандарының билік құра бастауы 870 жыл деп көрсетілген. Бұл қазіргі жыл санақ бойынша 1465-66 жыл шамасы. Тарихшының Керей хан билік құрған 7 жылдан аттап өтуі қазақ елі дәл осы 65 жылдар шамасында нығайғанын көрсетеді. Керей мен Жәнібек Моғолстанға кіріптарлықтан құтылып, жер ауқымын кеңейтіп алған еді. Керей ханның ақылгөйі болған Жәнібек Әбусағи таққа ағасы қайтыс болғаннан кейін отырады. Жәнібек ханның алдында мемлекетін сақтап, оның іргесін бекітіп, керегесін кеңейту мақсаты тұрды. Бұл тұста іргелі шатқан Моғолстанда Есенбұға хан ұрпақтары мен Жүніс сұлтанның арасында тынымсыз соғыстар жүріп жатқан болады. Ал өзбек ұлысында Әбілқайыр қайтыс болып, бір жылда екі хан алмасып, 1469 жылы үшінші билеуші Әбілқайырдың ұлы Шайх Хайдар таққа отырған еді. Жәнібек хан бұрын өздері тастай көшкен қонысты қайтару үшін Шайх Хайдарға қарсы соғыс ашады.
және Сібір Ноғай хандарымен келісін жүргізіп, ымыр аласа, ұшқанның қыспарында қалған Шайх Хайдарды 1471 жылы Сібір ханы қолға түсіріп өлтірді. Шайх Хайдар хан, көшпелі өзбек хандығының соңғы билеушісі. Әбілқайыр ханның ұлы, ол тақта небәрі 1.5 жыл отырған Сібір ханы Ибақтың қолынан қаза табады. Хайдар хан қаза тапқаннан кейін Әз Жәнібек өзіне одақтас болған хандарды ығыстырып алып, территорияны иемденеді. Дешті Қыпшақты ен жайлай, Жетісудың батыс бөлігіндегі шағын хандықтың аумағын қиып, саяси сахнадан малан мемлекет пайда болады. Ата бабаларымыз бізге бірліктің, ынтымақтың, тұтастықтың ұлы үлгісін көрсетіп кетті. Қазақстанның арғы белді тарихының ең ғибратты тағылымы міне осында. Оразбаев Мадидің орындауында Адай күйі. Сөздің қаймағын талқып айтқан, кеудені кернеп, жүректі тербеп айтқан. Қазақ хандығының 500 жылдығына арнап өлең. Тәрбиеленушілер күні атап. Біз бастан басты, жақын-жақын жәрдемге. Өрс таста, керегенет кеңдігіне, ғасырларды, сүйсіз өлдерігіне. Қамалынан қантанған замандарды, азаттықты, уақыттағы жеңдігіне. Тарам-тарам, толқында барса қалып, сөз ұрап, селдеп бақтанды. Ата жұртын жайлаған қазақ жұрты, Құдайындай сыйлаған патшаға. Қонқырған мол, сусап теңдалады, дөңдігіне қарасаң жарық жұлдыз, дастанына бас алар таңдаған. Дастанына бас алар таңдаған. Шежірең бар, шертілген замандардан, кемерленіп тарихта тарам қалған. Жәнібек пен Керейдің бас балдағы, алып ұлттан оймақтай қадам болған. Жүріп өттік, Қасымның қасқа жолы, дәріптеген дәстүрін асқалым. Есім ханның ескіше жолыменен ойсыратты, ойраттатып қалған. Тумысынан дара боп тұлғалары, салқам жәңгір, кеңейтті бұлдалары. Ағын емес, халықтың бағын ойлап, қансырап, талмақты қуған әрі. Жұртқа берген жұғынды зерттеп ұғын, жауға жау, ту қылған көп көріне. Қыспақ көріп тұрса дәр тараптан, ежелдеп еркін сөйтке болар. Алдыр, алған қасақ Алтай мен Атырауды, алдырмаға Шыңғысқа отырар еді. Әбілқайыр, Абылай, Жәнібек, Кенесары, сұлтанның орны ерек, ұлы болған халықта ұрпағы. Орын алды, жеттің көрінеген. Айта берсем, қазақтың қасиеті, дұшпан, дастан болар, дұшпанның басиеті. 550 жылқылы қатырша, 5 сатыда жалған мұсиеті. Асқарына күтігі баспарына ойып жазды, дағал, тастарына. Байкерегі байқалған, батырқалған.
Алыстан алаш десе аттанамын, қазақты, қазақ десе мақтанамын. Мен қазақ, әкем қазақ, шешем қазақ. Мен неге қазақтықтан сақтанамын? Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген. Жүргегімде таныстым мың тіліммен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн тірілген. Қазақ хандығының құрылуы сахналық көрініс. Кезеңдері туды. Әбілқайыр хандығы құлдырау үстінде. Шығыстан төнген жауға бала шағаларымызды, әйелдерімізді құлдыққа бермейміз. Осы мәселені бірлесіп шешкен жөн. Халықтың жақсы игілерін жинаңдар. Хан кеңесін өткізейік. Сенің ойынғанда Жәнібек мүмкін әскер жинап шайқасқа шығармыз. Мерт болған сұлтандар әскер жинап, шайқас көрген жоқ па? Одан не шықты? Бізге қараған олардың күштері де басым. Әр әскер жинауға уақыттары да жеткілікті болады. Бұлай етуге болмайды. Біз өзіміздің ғана емес, бүкіл халқымыздың басын қауіп кетеді. Ал бізде уақытымыз. Әбілқайырда бізге бұндай мүмкіндік бере қоймас. Әскер жинап шайқасқа шыққан күннің өзінде хан жасақтарымен күштен асқара аламыз ба? Ел болам деген жұртқа нағыз ыңғайлы кезең осы. Әйтпесе талан-таражға түсіп шашырап кетуіміз мүмкін. Оның үстіне жат елдің патшалары мен хандары да бізге қарап ауыздарын арандай ашып тұр. Қазақ деген атпен жеке дара мемлекет құрайық. Онда не істейміз? Дала халқында ежелден келе жатқан салт бар. Билеушісіне риза болмаған халық ел шетіне не басқа мемлекетке жерге мемлекет құрады. Туыс тайпаларымыз Моғолстанға барып мемлекет құрайды. Айтып тұрғаным көңілге қонады. Біз үшін бұл жалғыз жол. Бабадан мұра болып қалған ата мекенімізге оралайық. Біздің руымызда, қанымызда бір, тағдырымызда ортақ. Міне қолым. Бір өзің әр ешқашанда қарсы шықпаймын. Қылышымды қынабынан сұрмай. Олай болса, өлсек бірге өлеміз. Қоныс аударуға ертерек қамданайық. Керей мен Жәнібек сұлтандары бастаған көш, олар қаскүнем Әбілқайырдан дер кезінде қашып үлгеріпті. Тап сол кезде аңға шыққан сұлтандардың бәрі бірдей өлгені жайлы хабарда жетеді. Керей өзі айтып отырған хат жазады. Хатшы араб әріптерімен қаламмен қолынан келгенше өрнектеп жазып
Kereге ұсынады. Хатшы қолына алып мұқият оқып шыққан сұлтанның саусағында тамшы соғып, белгісі бар мөрісікті шешіп алып, қағазға басып, бірнеше ақсақалдарды қосып, Жәнібекті Моғолстан хан есен болған аттандырады. Жәнібек елшілерімен бірге ордаға келіп кіреді. Алдияр тақсы, сізге Әбілқайыр хандығынан Жәнібек сұлтан келіп тұр. Рахмет. Ассаламу алейкум, Алдияр. Алейкум ассалам. Келген шаруаңда. Керей сұлтан, сізге хат жолдап. Ойраттардан жеңілген Әбілқайыр хан ашу ызасын қол астындағы халықтардан алып жазалай бастады. Салықты көбейтіп, тайпамыздың берекесін алды. Бұйымтайымыз бір аймағымыздан бізге жер бөліп берсеңіз, сол жерде өзіміздің тайпамызбен қоныстанып, өсіп өнсек дейміз. Мен сенің әкең Барақханды көрген. Ол менің әкем Лайысханға, яғни Моғолстанның әміршісі Әбілқайыр таққа отырған жылы келген болып. Сол жылы менің әкем Барақхан өмірден озды. Жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын. Әулмек. Жәнібек, сен барып демал. Мен өзімнің ақсақал туғандарыммен ақылдасай. Жарайды ғой. Қандай ойда болып отырсың? Жер халықтың байлығы. Оны ешкімге беруге болмайды. Осы жолы ығысып Керейді Жәнібекке жол берсек, ертелі кеш сол жақсылығымыз өзімізге қайтып келеді. Әбілқайырдан өш алар кез келді. Еліміздің батыс аумағының қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Өз пайдамызға қолдану керек. Дұрыс ақ. Әбілқайыр менің жауым. Менің жауымның жауы бұл менің досым. Шүмен Талас өзенінің бойындағы қозбасы аумағын солардың қоныстары болуға ұйғарды. Шақырыңдар Жәнібекті. Жәнібек сұлтан, кіріңіз. Отыр Жәнібек. Біз Кереймен, сенімен туыспыз. Шыңғысқан баламыз бізге бір-бірімізге көмектесіп жүруді өсиет еткен. Сендерге жеткілікті жер береміз. Шүмен Талас өзенінің бойындағы қозбас аумағы бұдан былай сендердің алтын қоныстарың. Бұныңыз дұрыс шешім, Алдияр. Тәуекел. Біз бұл жерді құт мекенге айналдырамыз. Есен мұға өзбек қазақтарға өз елігі және інісі Жүніс ханның елігі арасында жер бөліп береді. Бұл жерлер Шу өзенінің аңғары және қозыбасы деп аталған болатын. Кейін бұл өңір қазақ елі деген атпен танымал болған. Арманымыз орындалды. Бір туасына жиналар күн туды. Жаңбырмен жер көгерер, батамен ел көгерер демекші. Ақсақал бата бермес. Халықтың бататындағы ойы жоқ.
Түндеріміз тыныш болсын, үйлеріміз ыстық болсын, ұлдарымыз сесті болсын, қыздарымыз есті болсын, балаларымыз қуаныш әкелсін, немелеріміз жұбаныш әкелсін, орындарымыз төр болсын, дастарханымыз мол болсын, қатарларымыз көп болсын, уайым қайғы жоқ болсын. Жастардың қазасын көрмей, тұлымдардың жаласын көрмей, елімізде бірлік, жарасты, тірлік болсын. Әу! Біздің ата-бабаларымыз осы қазақ жерін найзаның ұшымен, білектің күшімен қорғай білді, қабырғасын кеңейтті. Осылай қазақ елі ұлы мемлекетке айналды. Сөйтіп, олар Моғолстан мемлекетінде туыстас тайпалардың жеріне ауып келеді. Көшіп келгендер қазақ атауына ие болады. Жәнібек пен кедейге ілескендер қазақтар деп атады. Мен қазақпын, биікпін, байтақ елмін. Қайта тудым өмірге, қайта келдім. Мен мұнда бір тірілдім мәңгі өлмеске. Айта бергім келеді, айта бергім. Жырла жастар, жырла байтақ, ел мен мына даланы. Бұл қазақтың жыр дегенде жоғарғы ғой талабы. Жырла жастар, қазақтықты, азаттықты әлі де. Бұл қазақтың самғар биік, самғар мәңгі заманы. Садықов Жансеріктің орындауында туған жер әні. Oh,
Bay bay bay. Kiyelen yetken yerim. Batırlar dübürletip ötken yerim. Tulparlar dübürletip töpken yerim. Kaşıkları bir-birine öpken yerim. Kök bayrak eğilmesin jığılmasın. Közge jas kevdege öksüp tığılmasın. Tırganda kökşül tuğum köktü tirep. Kazarım sen kaşanda tuğurdasın. Majarbek Berivert'in orındağında Talas küyü. Келеді теңей бергім. Көргенге көз тойғызған келбеттерің. Ұрпағы ер Жәнібек керейлердің. Мінекей, бұдан 5.5 ғасыр бұрын даңқты керей мен Жәнібек бабаларымыз іргетасы құрып берген қазақ халқы хандығының талай тар жол таяқ кешулерді бастан кешті. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, әз тәукенің жеті жарғысы халқымыздың темір қазығы болды. Алталаштың айбынды әміршісі Абылай хан бастаған Қабанбай, Бөгенбай, Наурызбай, Жәнібек, Баян, Олжабай, Өтеген, Ақтанберді, Байқозы, Жанатай, Жауғаш, Малай, Сары, Елшек, батырлар қостаған. Қазақ сарбаздарының қолы талай мәрте туған жер төсінде ат ойнатып, ата жауларымен кескілескен шайқастар өткізді. Қызыл күнді шаң жапты, қара жерді қан жапты, ажал оғы құлатты талай батыр саңлақты. Қазақ хандығы кезеңі ат жалында күн кешкен, алты алаш жұртының қаһармандық дәуірі. Ел билеген хандардың өмірі майдан шебінде өтті. Қазақ халқының 14 ханның жетеуі жорық жолында қаза тапты. Осына ұлы бабалардың биік рухы барлық ұрпақ айрықша құрметпен бас иіп, ризашылығын білдіреді. Олардың ұлттық сіңірген ұшан теңіз еңбегі әрдайым елесінде сақталады. Бірлік біздің барлық жеңістеріміздің алтын қайнары. Ел қорғағанда күш қуат берер асқа қайбары. Осыны әрдайым жадымызда ұстауымыз керек. Жаһандану заманында тағдыр талайымен бөлініп кеткен тілі мен діні түрік халықтары 21-ші ғасырда ынтымақ жарастыруы қажет. Сөйтіп, саясатта, экономикада, ғылым мен технологияда өзара ықпалдастық пен байланыстарды күшейте беруіміз керек. Ата тарихы бізді осыған шақырады. Елімізде 130-дан астам ұлт өкілдері бейбіт өмір кешуде. Дені басқа, тілі басқа, тілегі бір шаңырақ астында жиналған ұлт, ұлыс өкілдерінің ынтымағы, ырысы, байлығы, берекесі болып, жүректерге сенім, көңілдерге қуаныш ұялатады. Бұл тоймен бітіп қалмай той болса екен, тойларға жету үшін ой болса екен. Біз жастар ойланайық отан үшін, мың жылдық тойымызға жету үшін. Мазмұнына өрнегі жарасқан, тәуелсіздік қасиетті туымыз желбіресін,
Günümüz mängi sönbesin. Kazak eli jatsasın. Barlıklarımızı onumuzdan tırıp, Atamekin ən oynatuğa şağıramız. Ayakta aldı. Gerisi keşkençe hoş, sağ olun.